Ұзынкөл ауданының орталығындағы жалпы білім беретін мектеп күрделі жөндеуден кейін пайдалануға берілді. Облыс орталығынан 150 шақырым қашықтықта орналасқан ауылдың тірек мектебінде 600-ге жуық бала білім алады. Өзінің зертханалары, кабинеттері және заманауи кітапханасымен жабдықталған. Бұл жұмыстар Қазақстан халқына қоғамдық қорының ауылдық жерлерде тірек мектептердің әлеуетін дамыту қайырымдылық бағдарламасы аясында жүзеге асырылды. Заманауи қолайлы білім ошағы, ауыл мектебі ажарланып, қажетті құрал жабдықтармен толық қамтылды. Мектеп оқушыларының әлеуетін дамыту үшін шығармашылық білім беру кеңістігі құрылды. Онда жеке телестудия, арт-студия, смарт-кабинет, инновациялық жабдықтар және заманауи компьютерлік техника орнатылған. Бұл жоба Қазақстан халқына қорының қолдауы аясында жүзеге асырылды. Ұзынкөл ауданының номер бірінші мектептің жабдықтау жаңа тірек мектебі ретінде жабдықталуын тұсаукесерін өткіздік. Бұл жоба жан жақты жоба. Ол тек қана мынау сыныптарды, класстарды жабдықтау ғана емес, одан бөлек мынау мұғалімдерді әдістемелік қолдау көрсету, одан бөлек мынау жалпы білім беру заманауи тәсілдерін қолдану, мына жаңа біз көрдік, мына VR сияқты, тағы STEM Lab зертханалары сияқты әртүрлі мына заманауи осындай әдістемелер, заманауи құралдар бар, оқу жабдықтары, құралдары. Бұл құралдары шын мәнісінде мына қала мен ауылдың білім беру алшақтығын жою, яғни бір деңгейде білім беруді қамтамасыз ету. Былтырғы жылы Қазақстан халқына қоры бөлген 4,125 миллиард теңгеге 602 мектеп жабдықталды. Онымен қоса мұғалімдерге арналған 1300-ден астам оқу ағарту іс-шарасы өткізілді. Оған 1500-ден астам педагог қатысты. Назарбаев интеллектуалды мектебімен Қазақстан халқымен бірге жасап жатқан жобасын бұл біздің облысымызда екіншісі. Былтыр Сарысу ауданында Урицкий мектебін осындай жаңа жабдықтармен жасақтаған болатын. Облыс бойынша тағы осындай үлгіде тағы 5 мектепті жабдықтау жоспарланған. Бөлінген қаражат 1 миллиард 200 миллион теңге. Басты талап білім ошағында оқитын оқушы саны 300-ден кем болмауы тиіс. Мектепті толыққанды инвентаризациядан өткіземіз. Яғни барлық кабинеттерде қандай бұған дейін оларда материалдар болды, соларды бірінші біліп аламыз, содан кейін барып сол мектептегі олардың мұғалімдерімен сөйлесіп, оларға қандай құрылғылар қажет, қай кабинеттерде жаңағыдай оснащение жұмыстарын жүргізу керек, соның барлығын анықтайтын боламыз. Яғни әр мектепке бізге жеке-жеке индивидуально жұмыс істейміз. Еліміз бойынша бағдарламаның бірінші кезеңінде барлығы 17 мектеп жаңартылған. Сапалы білімге қол жеткізген ауыл балаларының қуаныштарында шек жоқ. Қаладағыдан еш кем емес, қажеттінің бәрі бар. Бізге осындай қолдау көрсетіп жатқанда бізде үлкен жауапкершілікті сезініп, жақсы оқуға тырысамыз, дейді жеткіншектер. Жаңа оқу жылында мектебіміз көркейіп жатыр. Бізде жаңа жабдықтар мен жиһаздар әкелінді. Сонымен қатар телестудия және арт-студия ашылынды. Мен өте қуаныштымын. Бұл қадам мемлекет басшысының білім беру сапасын арттыру, қала немесе ауыл арасындағы алшақтықты қысқарту жөніндегі тапсырмаларын іске асыруға зор серпін береді. Оқытудың заманауи әдістері мен тәсілдерін қамтитын қарқынды курстар жарты жылға созылады. Содан кейін бүкіл мектеп үшін 3 жылдық әдістемелік қолдаумен бірге жүреді. Одан кейін педагогтар өз ауданының шағын жинақты мектептеріне әдістемелік көмек көрсете алатын болады. Сол кезде маман тапшылығы да біртіндеп шешімін таппақ. Айдана Аманатқызы, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.